Нұрлы жер бағдарламасы аясында Қаратөбе ауданы Жусандой ауылында су құбыры құрылысы аяқталып, ел игілігіне берілді. Ауыл тұрғындары үшін аса маңызды болған мәселелер жыл өткен сайын оңтайлы шешімін тауып келеді. Соның бірі Жусандой ауылындағы ауылішілік су құбырының құрылысы. Мердігер мекеме Сәт-сервис су құбырының құрылысын 2019 жылы бастаған. Биыл жұмыстар толық аяқталып отыр. Жоба құны 285 миллион 400 мың теңгені құрайды. Жалпы ұзындығы 13 шақырымнан асатын су құбыры желісі пайдалануға берілді. Ауыл тұрғындарын ауыз сумен қамту мәселесі мемлекеттік бағдарлама аясында шешімін тапты. Ауылдық округке су жүргізу 2019 жылы бастады, шілде айынан бастап. 2021 жылы осы қазан қыркүйек айларында аяқталды. 130-дан аса үйге ауыз кіргізілді, тұтынушылардың үйіне дейін толық жеткізіп берілді. Бүгінгі таңда енді ауыл 100% сумен қамтамасыз етіліп отыр. Осы тартылған су осы Жусандой халқына, ауыл тұрғындарына тіршілік көзі болып, әрі қарай өмірлерін жақсартуға негіз бола берсін. Ауыл бұдан асып гүлдене берсін әрі қарай.